Мәртөк ауданында екі ауылға газ кірді. Ол Первомайка және Жаңажол елді мекендері. Жалпы ауданда көгілдір отынмен қамту жұмыстары белсенді жүріп жатыр. Биыл тағы Хазрет, Шевченко, Қызылжар, Бөрте, Ақмоласай, Байнассай ауылдарындағы жұмыс аяқталып, келер жылы қолданысқа беріледі. Аққайың, Полтавка, Покровка ауылдарында газ кіргізетін мердігерді анықтау жұмысы жүріп жатыр. Қазір аудандағы 32 ауылдың 17-сі газдандырылса, келер жылы бұл сан 23-ке жетпек. Жоспар жүзеге асса, жалпы аудан халқының газбен қамтылу көрсеткіші 98% құрайды. Ауылдастарымды құттықтаймын. Газға қосылуды көптен күттік. Осы жұмысты атқарған адамдарға рахмет. Басшылыққа да, жұмысшыларға да алғыс білдіремін. Газ күнделікті тұрмысты жеңілдетеді.